Қостанай билігі құны 80 миллион теңгені құратын ғимараттың шығын өтеуден бас тартып отыр. Саябақтың кіреберісін жөндеген компания өз еңбегінің ақысын әлі алмапты. Биыл сәуірде аталған компания саябақтағы арқаны безендіру бойынша мемлекеттік тапсырыс алып, келісім шартқа қол қойған. Мердігердің жұмысшылары бірден іске кірісіп кеткен, алайда 20 миллион теңге жұмсалған соң қала билігі келісім шарты бұзбақ болыпты. Себебі тапсырыс беруші, яғни тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы құжатта қате жіберген, яғни қызмет деген сөз жұмыс деп жазылыпты. Сондықтан тапсырыс беруші келісім шартты бұзып, қайтадан байқау жарияламақ болған. Бұл жоба Қостанайдың 140 жылдығына жоспарланған еді. Қазіргі келісімшарт бойынша біздің әлі 1,5 айымыз бар. Біз жұмысты уақытында бітірмесек, бәрібір жазаланар едік. Өйткені уақыт тығыз болды. Жобадан бас тарта алмадық. Олар бізге ақша аударған жоқ. Сондықтан біз қарыз алсақ та, істі соңына дейін жеткіздік. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы фирманың үстінен сотқа шағым түсірген. Олар келісім шартты бұзуды көздеген. Алайда сот мұндай арызды қараудан бас тартыпты. Енді олар қайта апелляциялық шағым жазып, компанияны қайта сотқа сүйреп жатыр. Остается недоразумением, каким образом объявлять новый конкурс. Мына нәрсе түсініксіз. Олар қалайша қайтадан байқау жарияламақшы. Енді мына құрылысты бульдозермен қирата ма? Компания бұл аркаға 80 миллион теңге жұмсады. Енді тағы 80 миллион теңге жұмсап, қайта арка салдыра ма? Ақылға қонбайды ғой.